Кеш жарық, құрметті көрермендер, эфирде сұхбат. 31 мамыр саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні. Ашаршылық пен саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен елімізде 1997 жылдан бастап атап өтілуде. Жалпы 1993 жылғы сәуірдің 14-інде жаппай қуғын-сүргін құрбандарын ақтау туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданған болатын. Міне сол жылдардан бастап тарихтың ақтаңдақ беттеріне қайта оралу мүмкіндігі туды. 1930 жылдары Кеңес одағының құрамында болған Қазақстанда 103 мың адам қуғын-сүргінге ұшыраған. Және 25 мың адам ату жазасына кесілген. Осы жылдарды Қазақстандық ғылым мен мәдениет, саясат саласының зиялы қауым өкілдері атылған. Бүгінгі бағдарламамызға осы тұрғыда талмай еңбек етіп жүрген жерлесіміз облыстың құрметті памет қорының төрағасы Болат Мағазұлы Сағындықов ағамызды шақырған едік. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Енді міне бүгін бір үлкен ескерткіш ашылды. Құрметті көрермендер, әңгімемізді бастамас бұрын арнайы түсірілген сюжетке зер салсақ. 31 мамыр ұлы дала ұлдарын жоқтап аза тұту күні. Қазақ жеріндегі саяси қуғын сүргін 1928 жылы зиялы қауым өкілдерін тұтқындаудан басталды. Солардың қатарында Әлихан Бөкейханов, Сәкен Сейфуллин, Ілияс Жансүгіров және жерлесіміз Мағжан Жұмабаев сынды алаштың арыстары да бар еді. Бұл жылдары тек Қазақстанда ғана 103 мыңнан астам адам қуғын сүргінге ұшырап, 25 мыңнан астамы ату жазасына кесілді. 30-шы жылдардың басында халық жауы атанып ату жазасына кесілген көзі ашық көкірегі ояу азаматтардың қатарында алыс шалғай ауылдарда мал және егін шаруашылығымен айналысқан байлар баршылық. КСРО-да байларды тап ретінде жою мен жаппай ұжымдастыру науқаны жүргізілді. Қарсы шыққандар лагерлерге қамалып, олардың мал мүлкі талан-таражға түсті. Осы жандардың есімдері ұмыт қалмасын деп Памет қоғамдық қоры жергілікті кәсіпкерлердің қолдауымен репрессия құрбандарына арналған ескерткіштің жанынан тақтайша ашты. Бертін келгенше ескерілмей келген мынау байлар тап жау деп оларды 20-шы жылдың аяғында Арал теңізі аймағына жер аударған. Қашып кеткені қашып кетті. Солар ескерусіз жатқанда жай халық өзі біледі, олардың зардап шеккенін, кінәсіз кеткенін. Соған енді біз былтыр қолға алып осыны бір ескерткіш қояйық деп. Соның енді ол құрбандардың ұрпақтарын осында мынау Барлыбаевтар, Сқақовтар, тағы да осында екі фамилия бар. 20-шы ғасырдың басында қазақ және өзге ұлт өкілдеріне халық жауы, ұлтшыл, жапон, неміс шпиондары деген жалған жала жабылды. Қазақстан аумағында халық жауларын қамаған 11 арнайы лагерь болған. Мұнда ұлтшыл әлеуметтік қауіпті элементтер деген жалған жаламен 2 миллионнан астам адам аса ауыр жағдайда өмір сүрді. Тек 80-ші және 90-ші жылдары ғана нақақтан жала жабылған боздақтардың есімдері ақтала басталды. Аға, міне жаңа көрсетіп кеткен сюжетте көрсетіліп кеткендей, бүгін бір үлкен ескерткіштің ашылуы болды. Сол ескерткіш жалпы қарап тұрсақ, біздің облысымызда ғана осы 5-ші ескерткіштің ашылуы екен. Көп жерлерде ондай жоқ. Облыстарды өзіңізде бір сөзіңізді айтып кеткен болатынсыз. Облыстарды аралап жүргенде мұндай ескерткіштер жоқ деп. Енді бұның бәрі сіздің қажымай талмай 17 жылыңызды жіберген еңбегіңіздің арқасында болып жатыр. Еңбексіз ештеңе болмайды ғой. Осы жөнде тоқтала кетіңізші. Мынау жаңа айтылды, 97 жылдан бері қарай қуғын сүргін құрбандарын еске алу іс-шаралары жүргізіп жатыр елімізде. Бүгінде мінекей 31 мамыр сол істің бір көрінісі. Оған енді бұл іс өзі осы 17 жылдың ішінде мен осыған қызмет еткелі бізде көп жұмыстар атқарылды.
енді оның барлығына қысқаша айтсақ, осы мына Погондин театрының жанында бұрын НКВД-нің ғимараты тұрған, сол ара қайғы қасіреттің центрі болған. Осы арадан халық жаулары анықталып, атылғандар атылып, сотталғандар сотталып кеткені бар. Бұл сол үшінші жылы сол ғимаратты бульдозерменен сырып жатты. Соған мен қарап тұрып, осы арада менің әкемнің де қаны тамған ғой. Осы араға бір ескерткіш салынса деген ой келді. Содан екі ұшақ сақалды ертіп алып, ынталы топ құрдым. Ондағы мақсатымыз заңды түрде мынау жер телімін алайық. Сосын әрмен қарай жұмыс істейміз деп. Сол жер телімін алу үшін мен 5 рет қала әкімі о кездегі Никандров, соған біз хат жаздық. 5-еуіне де не жа, не жоқ деген жауап болмады. Соның енді ол кішкене жанжалға барды. Мәселе онда емес. Сосын мен облыстың о кездегі әкімі Смирнов. Сол кісіге бардым, ол кісіден қолдау таптым. Содан кейін ол кісі мына бас архитекторға тапсырыс берді, жер телімін шығарыңдар заңды түрде. Сосын 4-ші жылға 10 миллион ақша бөлінді бюджеттен соған ескерткіш салуға. Бірақ жылдың аяғына қарай ол кісіні алып кетті дағы, орнына Мансұров келді. Мансұров келіп, қаланы аралап жүріп, бас архитектордан сұрайды, мына арада не болады деп. Бұл арада осындай қуғын сүргін құрбандарын ескерткіш болады дейді. Ол кісі тұрып айтады, жоқ, бұл арада Наурызбанк үй салады дейді. Сондай хабар облыстық екі газеттің бірінші бетінде өтіп кетті дағы. Мен жолдастарым маған қоңырау шалады, болады, ана жеріңді алып қойды. Содан енді анда барам, мында барам. Облыс әкім айтқаннан кейін кім қарсы шығып тұрады дейсіз ғой, иә. 5 телеканалды қостым мен осы мәселеге. Осылай, осылай еді, мінекей шешілмей жатыр осылай деп. Содан бірде Мансұровқа хабар жетеді. Осылай сынға алып жатыр деп. Сол бір күні мен ішкі істер басқармасы бастығында отыр едім. Мансұровтың қабылдауынан звондайды. Сағынды қыпты қайдан табуға болады деп айтады. Менің жанымда отыр дейді. Сағат 3-ке ана Мансұров шақырып отыр дейді. Барсам қабағын түйіп отыр, дұрыстап сәлемді де алған жоқ. Бейтті ана отыр деп. Отырдым. Бастаңыз деді. Сосын айт. Бірақ келісіп алғанбыз. Смирнов шешті деп, қадығына тимейік деп. Сол айтып болып едім. Барлық жағдайды ол кісі былқ еткен жоқ, басында көтерген жоқ. Сосын жәніне келіп айттым, Тайрат Мұхамедович, біз екеуміз бір мектептің шәкіртіміз ғой. Маған едірейіп қарады, басын көтеріп, ол Талдықорған, мен Петропавл. Сосын айттым, сіз Москвадағы жоғарғы партия мектебін қай уақытта бітірдіңіз? 79 ба, 76 ма деп, 79 деді. Сосын мен айттым, 72 жылы сол мектепті мен қызыл дипломмен бітірдім дедім. Сол шүкіргендей болды, орнынан атып тұрған, екі қолын беріп, аға, все вопросы решу деді. Айтқанда тұрды. Сонан 5-ші жылы қысқасын айтқанда монумент тұрды. Мұның енді тарихында көп монумент тұрды. Оңайшылықпен тұрған жоқ. Иә, ағыстың 25-сінде президент келетін болды, как раз ол сайланайын деп жатыр. Содан президент барған жоқ, самореклама деп айтады деп, оған барған жоқ, бірақ бітті шаруа. Содан енді жүрдік, біраздан кейін ал жерге бізді апарды. Екі рет бардым мен. Сол соңғы барғанымда ескерткіш қабырға тұр. 7300 қалық жауларының әйелі тұтқында екен. Тұтқында болған, соларға арналған қабырға. Сосын ойладым, мен біздің Петропавлды неге осындай салмаймыз? Деп карточкаға түсіріп алып келдім үйге. Үйде келіп, бір күні кім, Нұржан Кемерович, қаланың әкімі,
Мені сағат 6-ға ескі мештің жәніне шақырат келдім. Келсем өзі имам, сосын бір әйел. Сол, анау қоршауын ауыстыру көрек, сол туралы мен енді ақылдасуға деген шақырған қой, сыйлап. Сосын болғасын әлгісінен сұрадым, айналайын сен қай жақты кісің? Мен бексейттікімін. Ой, өзімнің қарындасым екенсің қой. Онда менің осындай жоспарым бар, сен осыған ескі жасап бересің. Оның өзінің жеке конторы бар. Сол айтқандай жасап берді. Енді проектіне сметін документация керек қой. Ол құрылыс әжептәуір бәленбай миллион. Содан Калкова деген осында Севграждан проектінің директоры бар. Сол үсіге барып ем, біздің жігіттер айтқан, ой, бес платына саған істемейді ол деп. Сол барып айта бастағанымда, біз ақысыз іштеңе де жасамаймыз деп бірақ ақты. Содан әңгімелесіп отырып, әлгі әйтеуір келістім. Екі айдың ішінде жасап берді. Сосын жаныма жолдастарды ертіп, Белалыптың несіне қабылдауына бардым Нұротанға. Ол кісі көріп барлығын дұрыс деді, қолдады. Содан кейін енді ақша жоқ. Бастадық осы телевидение арқылы телемарафон жүргіздік. Одан ақша таптық. Облыс әкімдігі көмектесті, аудандарды қосты. Ауданның әкімдері соған көмектесті. Сосын ұрпақтар анамыналарын бәрін қосып ақша құрылыс басталды. Басталды, енді оның қиыншылығы өйткені бюджеттің ақшасы жоқ. Бәрін бюджеттен тыс табу керек. А табу деген не? Анаған барып сұрайсың, мынаған барып сұрайсың. Сосын туған туыстарын, ұрпақтарын бәрін іздеуге тура келді. Соны менен енді бітіреміз деген кезде Көкшетаудан облыс, Ақмола облысынан 953 адамның қалың жау болып кеткен тізімі келді. Енді оны жазу орнату үшін былай 10 метр ұзарту керек болды ол қабырғаны. Сосын 3 миллион ақша керек болды. Оны да таба алмадық. Енді анадан сұрайсың, мынадан сұрайсың, енді қашан сұрай бересің. Содан біздің бағымызға Ерік Қамзаұлы сұлтанып келді. Алдында әкесіне келіп осында 90 жылдығына бата жасатқан еске алу. Сосын маған несін берді, визиткасын берді. Мен ол кісінің әкесі Қамзағай менен бірге қызмет істегем. Ол кісі главный бухгалтер болды, мен совхозда главный агроном болдым. Кімді ерікті, енді мына бітейіне білетімді. Сол визиткасын берді, мен Астанада қандай мәселе бар, звондап тұрыңыз деп. Сосын айттым, мен 27-сі күні Астанада конференцияға барам, сонда кездесерміз. Енді 27-сі күні бір звондасам, мен аға Петропавлдамын дейді. Онда не шаруа? Мені облыстың әкімі қып тағайындады. Ой, қуанарым, әкем базардан келгендей. Сол келі салы ертеңіне барып, сосын айттым, айналайын, енді маған бірінші сұрағым, мынау нені аяқтау керек қабырғаны, ескерту қабырғаны. Сөз айтқан жоқ, қаланың әкіміне басып қалды дағы 3 миллион ақшаны табасың, міне Болат Мағасовпен қабырғасасың. Онда өзінің орынбасары Бубенко, оған да тапсырды, кімді контроль. Ол үшін не керек? Сол барлығы шешіліп, 15-ші жылы ашылды қабырға түгелінен. Сосын алдындағы аштыққа арналған, депортацияға арналған нелер, памятниктер бірге салынды. Соны менен енді риза боп жүргеміз. Мұндай ескерткіш толығынан біздің енді мемориал, ол мынау сакральный орынға айналды. Оған кәдімгідей официально тіркелді. Енді музей саламыз деп жүредік. Үйткені келеді, әкесінің фамилиясын табады, оның кім болғанын білмейді. Енді ең бір жасар қалған мен ғой, қазір 86-ға қарап отырым. Оны бәрі білмейді ғой. Соған енді музей салайық, музейді электронный справочник болсын. Аға, Иванов Петр Иванович басық балды, оның кім екені барлығы бар. Бізде екі томдық справочник бар, жасалған біздің шу дегенде. Бүкіл облыстағы қуғын сүргін құрбандарын по районам, по алфавиту дегендей жасалған. Соның барлығы анау электронный справочникке түседі, соның басық баса табады. Сондай музей ашамыз деп жүргенде,
қаражат жоқ тағы да. Главный архитектор эскизін жасап берді, есебін барлығын айырды. 16-шы жылы тоқтап қалды, ақша жоқ. Содан қалған енді осы былтыр қайтадан қозғадым осы мәселені. Марат Иманбаевқа барып сөйлесіп, осы қолдады. Сонан енді іштеп жүргенде осы реті келмеді, архитекторлар бұл арағаш деген салуға болмайды. Бұл сондай орын деп бұл кішкене енді қатау ауысынікі. Өйткені мен айттым, бұл мынау мемориалдың неразрывный бөлігі. Ол әлде жеке бір объект емес. Ажырамас бөлігі. Иә, ажырамас бөлігі дедім. Сөйтіп жүргенде соныменен қалды, мен өзіме ауырып қалдым. Енді былтыр Марат Иманбаевқа тағы да бардым. Не болды? Енді осындай кәсіпкерлер маған айтты, аға, ақшасын біз табамыз. Жалғастырыңыз деді. Соны айтып барып, Марат Иманбаевқа барып, ол кісі жарайды, мен қарайым деді. Одан кейін қайта бардым. Қайта барғанымда мені кімге жіберді? Нығметов орынбасарына. Сол кісіге барып едім, ол кісі маған айтты, сіздің мәселеңізді біз білеміз. Бәрі біздің қарауымызда. Мынау историко-краеведческий музей полностью реконструкция жасалынады. Үкіметтен ақша бөлінді қаражат. Алматыдан комиссия келіп қарап айналысып жатыр. Бұл сіздің мәселелерге қуғын сүргін мәселесіне бүкіл бір зал бөлінеді деді. Енді менің бар жоспарым сол ғой. Соған қуанып кеттім, енді қазір айналысып жатыр. Ол мәселе де шешілді. Енді мына халық арасында біз өзіміз айтамыз ғой, ол байларды баяғыда сотсыз тергеусіз айдап жіберді, барса келмеске Арал теңізі маңайына. Соны енді қозғап, ұрпақтарым бәрін жинап алдым, сосын айттым, осындай бір ескерткіш қояйық. Қазір енді проблема ғой, енді қозғалып жатқан. Сосын барлығына айттым, осылай сендер келісіңдер, мінекей Аймағамбет Сабырлы Барлыбай осыны басқарат құрылысты, деп мен әкімге, облыс әкіміне хат жазғанмын осы жөнінен. Ол осы мәдениет басқармасына жіберген, мәдениет басқармасында біз қарағанбыз. Енді моральны біздің уже правымыз бар оны істеуге. Соны не керек, үйтті бүйтті. Біреулер бұл дұрыс емес, бәлен түгілен. Мен әкімге Аймағамбетке айттым, құрылысын сал. Әкімдік облыстан мен жалған, қарсылық жоқ, сал. Соны менен салды. Енді сал ортақ кезіне келген уақытта Құдайдың десперісінде президенттің несі указы шықты. Жарлығы. Е, жарлығы. Осының барлығын тегіс ақтау керек деген. Сол бізге дәл келді дағы, соны бітіріп. Сәтін салып. Е, сәтін салып. Бүгін соның ашылуын өткіздік рәсімін. Оған енді тағы да айтамын, Аймағамбет Барлыбаевтың көп еңбегі сіңді. Соған мынау осында біраз құрбандар, не балалары бар, ұрпақтары сол жылы кеткен, анау Исқақовтар, тағы-тағылар осында, солардың барлығымен әңгіме өткізгенбіз. Олардағы аздап үлестерін қосты. Соныменен жаңа ашылу рәсімі өтті. Оны енді өзіңіз айтып осы көрсетеміз деп, оның барлығы сол. Енді бұл өзімше бір нүкте сияқты, өйткені мұндай толық масштабты мемориал бірде бір облыста жоқ. Мен жеті облыста болдым, көрдім, білем. Бұл сіздің еңбегіңіз, жүгіргеніңіздің арқасында. Бұл енді біздің облысымыздың мерейі. Әрине. Осы енді мынау үзілмес үміт деген бір кітап. Иә, кітаптарыңыз жөнінде айта кетіңізші. Мемориал шықты. Енді бұны көп адамдар біле бермейді ғой. Және Зар заман деген кітабыңыз бар. Үзілмес үміттер деген өмір мектебі ме? Өмір белестері. Өмір белестері деген кітаптарыңыз бар. Осы кітаптарыңыз жөнінде тағы айта кетіңізші. Өйткені бірталай кітаптар шығардыңыз ғой. Бұны біреу білет, біреу білмейді деген сияқты. Мынау Асылмұра деген орталық бар.
кезінде Кадралин ғалым деген болды, ұйымдастырушы Қайрулла Мұқанов. Одан кейін басқаруға Таңат деген азамат келді. Бұлардың еңбектері әжептәуір көмектері тиді. Сол олардың көмегі менен біз екі кітап шығардық. Осы құрбандар туралы. Сосын анау Касейіновтің тұсында біз екі томдық анықтама шығарғанбыз да. Бүкіл облыстағы құрбандардың есімдері алфавит бойынша, аудандар бойынша бөлініп жасалған. Енді мен «Зар заманның зардабы» деген кітап шығардым. Өлеңдер жинағым. Негізінен сол құрбандарға арналған. Енді одан кейін Қарағанды, Карлак мәселесімен айналыстым. Карлак деген Қарағандының лагері ғой. Ол лагерден 1 миллион адам өткен. Өзіміздің Қазақстан, Ресей, Польша, шетелдің қай жердікі жоқ. Соның барлығы сонда. Оның енді маңайында оның Долинка деген орталығы бар. Оның маңайында 200 зират бар. Мамочкина дейді солдаттардың зираты. Біздің әкелеріміз жатқан жер. Ешқандай белгі жоқ жаттап дейпіл. Енді олардың кім екені белгісіз. Енді оны анықтау үшін қазу керек. Археологический путем дейді ғой. Оны үйтуге болмайды. Соларда немістің бір селосы тұрған. Солар тифтен түгел қырылған. Соларға көмгені бар. Енді оны 100 жыл бойы қозғауға болмайды ол топырақты. Соныменен облыс әкімі анау зират статусын беру үшін оған комиссияның шешімі керек. Комиссия шешімін бере алмай дейткені қалай айтады. Соған да мен жазып жібердім. Енді ол болмай, бұны болдыру керек қой енді. Куәлер бар ғой енді кезінде болған. Мен анау қазір Долинка сол неде музей қазір. Соның кісілерімен кездестім. Анау орынбасары директорының 70-ден асқан адам көп кісілерменен сырласқан сөйлескен екен. Мен енді Қарағандының әкіміне жаздым. Енді по свидетельствованию неге основания қалып тұрып, решениеңізді шығарыңыз деген сияқты. Оны енді мен Қарағандының әлгі мынау президенттің несінен кейін комиссия құрылған облыстық соларға жаздым. Осы жуырда сабыр өткізген не болды? Онлайн мероприятие. Соған комиссияға да мен айттым. Ол кісілер айтты, бұл неңізді. Енді осын аяқтау керек қой. Әрине. Жермен жексен, және оның енді айтуға прямо аузың бармайды. Оларға көмген адамдарды, өлгендерді үйіп қояды екен. Сарайға сосын апарып, 10-15-ін бір шұқырға тастайды екен. 50 адамға дейін, 50 адамның мәйітіне дейін салған жерлер бар. Мынау Шаймұқанов деген екі кісі доктор, екеуі де юридический ғылымның докторлары. Сосын ана қазір бұрын ненің парламенттің мәжілісінің депутаты болған, қазір Каргудың ректоры Нұрлан Дуатбеков. Осылардың барлығы заниматься етіп отыр. Оның ішінде профессор Болатсыздық деген бар. Солардың барлығы көмектесіп жатыр. Енді мүмкін шешілер деген ойымыз бар. Аға, енді мына кітабыңыз мемориал деген. Бұл не туралы еді негізі? Бұл кітапты мен неге үзілмес үміт деп атағаным. Әлгіндей шешеміз деп жатырмыз ғой енді. Мынау зират несі статусы берілсін. Сосын оларға несін жатқан жері 2,2 гектар жер. Оған комиссия да қарады. Енді соларға нету керек қой. Тәртіпке келтіру керек, қоршау керек. Жазатындары бар. Соны жазуға енді әлгіндей комиссияларға мен айтқаннан кейін үміттенем қой енді. Әрине. Осы үміт үзілмес үміт деп қойған да себебім. Ал енді мұнда
біраз адамдардың еңбектері бар. Оның ішінде өзіміздің мынау жаңа айтты масыл мұра, сосын бұның несі, мына мемориалдың қалай құрылғаны, әлгінде ақтарған жұмыстардың барлығы, сосын мұнда көмектескені барлығы бар. Да, фотосъемкалар бар. Бұл кісілердің енді көбі қазір өмірде жоқ, бірақ солардың барлығы осы мына нелерді, ескерткіштерді ашылғанда қатысқандар. Естелік ретінде қалды ғой. Естелік ретінде. Сол енді үзілмес үміт дегенім, қысқаша айтқанда, осы біздің үмітіміз Карлак іске қосар деп. 1 миллион адам өткен ғой Карлактан. Бұған енді бәлендеуге болмайды. Бұрын гигант совхозы болған оларда. Оның ұзындығы 350 шақырым, көлденеңі 70 шақырым. Соларда шаруашылық болған. Енді оларда кім қызмет істейді? Ақыбылсыз қызмет ететін кісілер керек. Сонда 29 жылы Сталиннің бұйрығыменен кісілерді, еңбек кісілерін табу керек. Ол үшін анау да жау, мынау да жау, соның барлығын апарып тыққан ғой. Енді соның ішіне менің де әкем кетті. Бірақ оны біз білгеміз жоқпыз. Оның бар кінәсі әкемнің, молланың баласы. Әуелде Жапонның жансызы деп пәле салғандағы, одан іштеңе шықпағасын, сол несінде, жеке басының несінде, кітапшасында бірінші беті ғана көрінеді. Бұлай сызғанды мен жағында үштік ату жазасына бұйырады, мен жақта не үшін. Енді басқасын табылмағаннан кейін, молланың баласы деген кінәсі. Аға, енді сіз ауылда ескерткіш аштыңыз ғой, ауылда да. Өзіңіздің әкеңіз, не арнадыңыз деп ойлаймыз оны. Сол жөнінде айта кетіңізші қысқатаңызға. Мен сол әлгі Қарағандыға бардым, Карлакқа. Онда анау генеральный прокуратураға дейін бардым. Еш жерде документ жоқ. Содан кейін әлгі нені көргеннен кейін, сол әлгі әкелеріміз көмілді деген жерге барып, елден топырақ апарып, салып, Құран оқып, одан бір ұс топырақ келіп, елдегі зиратқа ескерткіш орнаттым, жеке әкемнің басына. Содан кейін алдыңғы жылы ауылдың 11 адамы сол халық жауы болып кеткен. Соларға арнап, ұрпақтарымен келісіп, кездесіп, өзіміздің ақшамызға, қаражатымызға памятник салдық. Енді онда барлығы жазылған, барып, бас имам да барды, Құран оқытып, кәдімгідей ол жерде өзі мынау Ұлы Отан соғысына қатысып, сонда қаза тапқандар, келіп қайтқандар бар. Ол сол екі памятник өзі бір не тұр, мемориал сияқты тұр. Сол ескерткіш орнаттық. Енді онда ескерткіш менімше әрбір ауылда болу керек. Әрине. Қай ауылда алмасаң, сондан 5-6 кісі кем дегенде халық жауы болған адамдар. Соларды еске ашу, кейбір жерлерде салып жатыр, бірақ бұл әлі етек алған жоқ. Болат аға, енді осылай студиямызға өкінішке орай бізге берілген уақыт өз мәресіне жеткен екен. Осылай бүгінгі 31 мамыр қуғын сүргін құрбандарын еске алуға байланысты келіп, халыққа маңызды дүниелерді жеткізгеніңіз үшін біз сізге алғысымызды білдіреміз. Ары қарай да сізге сәттілік тілейміз. Кітапта жазатын шығарсыз, ары қарай жалғастыратын шығарсыз жұмыстарыңызда. Сізге денсаулық тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын www.qizilzhartov.kz сайтынан көретін боласыздар. Бүгінгі бізде қонақта болған памет қорының төрағасы, облыстың құрметті азаматы Болат Мағазұлы Сағындық болатын. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар.